Біз сіздерді сағынып қалдық. Біраздан бері видео түсірмей қалдық. Енді бүгін сіздерге бір ерекше видеомен келіп отырмыз. Достар, білесіздер ме, алдыңғы видеода біз персонаждар дейді ғой, сондай мультфильмдерден, жаңағы сондай кинолардан балаларға арналған персонаждардың суретін салған болатынбыз. Соның екінші Сол қаралымы жақсы болған және лайктар көп жинаған екен. Көбісі ұнапты, соны екінші бөлімде Иә. жалғастырып шештік, достар. Иә, сондықтан біз тағы да сондай персонаждарды саламыз деп шештік. Ендеше, қандай персонаждар болатынын білу үшін аяғына дейін қараңыздар видеоны және видео басталмас бұрын тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайктарыңызды басыңыздар. аямаңыздар. Ендеше, Видеомызға кеттік. кеттік. Достар, мінекей, мына жерде төрт персонаж, яғни жаңа ертегідегі кейіпкерлердің атаулары жазылған. Енді бұл жолы анадағыдай болмайды, достар. Сіздер өздеріңіз табыңыздар, иә, сол қызық болады. Қазір бұлар көреді қай персонажды салатынымызды және сіздерге сұрақ болады: қай персонаждардың суреттері салынғанын. Соны комментарияға қалдырып кетіңіздер. Біз міндетті түрде оқитын боламыз. Сіздердің әрбір бізге жазған комментарияларыңыз бен лайктарыңыз бізді шабыттандырады, иә, достар? Яғни қолдап кетіңіздер біздерді. Ал, кеттік. Көзіңді жұм, көзіңді жұм. Сен уже не қылып мүмкінсің, білмеймін ғой қай сурет екенін. Достар. Так. Бір бірімізге көрсетпейміз. Oh my God. Алдың ба, балам? Сен ала ғой. Мына енді кішкентайымыз көргісі келіп тұр, бұл да қатысамын дейді, бірақ бұған әшейін қаратамыз. Көрдіңдер ғой, иә? Иә. Енді, ендеше, достар, қазір мен өзім бірінші көріп алайын қандай да, содан кейін видеода суретке түсіретін боламыз. Мінекей, достар, қараңыздар, не салып жатырмын, көрдіңіздер ма? Сары түс. Сары. Сары түсті қазір көреміз қалай шығатынын. Енді, достар, мен деген суретші емеспін ғой, бірақ дегенмен де ұқсатуға тырысамын. Сіздер үшін бәріне тырысып жатырмын, сондықтан, достар, қолдап қойыңыздар, иә. Достар, мен оператормын. Юху. Оператор. Сондықтан, достар, біз сіздер үшін осындай қызықты суреттер О, салуға сап-сары. тырысып жатырмыз. Ал, Мына не қалды, шашына жабып қалды. Енді маған шашыма жақпа деп отыр, бірақ енді Жағылады енді. Достар, бұл әшейін не ғой, краска ғой, бұл кетіп қалады беттен жуған кезде, ойламаңыздар. Бетті күйдірмейді да, қышытпайды да, ашытпайды да, солай ма? Иә, солай. Опа, міне. Мінекей, достар, қараңыздар, беті дайын болды. Неге ұқсап тұр, достар, қараңыздаршы. Так. Көрдіңіздер ма? Міне, қазір енді ары қарай сала бастаймыз суретті. Қараңыздар, достар, мен енді тырысып жатырмын салуға. Сіздер қарап отырыңыздар, мұқият қарап отырыңыздар аяғына дейін, қызық болайын деп тұр енді. Достар, сіздерден байқап тұрмын, сразу біліп қойған сияқтысыздар. Бірақ Біліп бұны қойды біле ма алмайтын или шығарсыз. Қазір көреміз енді. Егер біліп қойса, яғни мен, яғни ұқсастырып салғаным деп білетін боламын. Сосын айтыңыздар, сіздерге ұнады ма осындай видеолар? Ұнаса, біз арасында осылай салып тұратын боламыз. Опа, міне. Енді екінші жақтарын. О, міне. Енді қазір қараңыздар, достар, қызық болайын деп тұр мына жақтары. Барынша, достар, мен тырысып жатырмын ұқсастырып салуға, өйткені өтірік өтірік істесек, ұқсамай қалады да. Сондықтан кішкене ұқсастыруға тырысып жатырмын, достар. Көрдіңіздер ма? Бұндайларды қағазға да салуға болады, бірақ кішкене өзімізге салсақ, кішкене қызық болады да, қозғалады кішкене сол кейіпкерге ұқсауға. Міне, осындай сары, беті сары, көзі Кімге андай. ұқсап келе жатыр, достар? Үу. Достар, міне, көз жақтарын істеп. Қараңыздар, достар, мен қазір, бұл қызық болайын деп тұр ше. Бұл көзін жұмған кезде ғана көрінейін деп тұр ше, бар қызығы. Мына қасында, достар, шашына уайымдап тұр. Иә, шашымды бүлдірмеңіз, шашымды бүлдірмеңіз деп қайта қайта. Мен онсыз да тырысып жатырмын әдемі салуға. Сіздер үшін ғой, достар, сіздер үшін. О, Қазір бәріне қызық болып отыр, өздеріне де қызық болып отыр, достар. Көргісі келіп барады, мен көрсетпей жатырмын. Даже тұрып. Тоқтаңдар, қазір сендерге болмайды көруге деп. Сосын Дана жұмып жүре берсе, түрі көрінетін сияқты ғой. Иә, жұмсағаны күшті көрінетін сияқты, иә. Так, енді Ашайын ба? Жоқ. Әлі ашпаймыз. Әлі ашуға болмайды. Да, енді ауыздарын істейін деп отырық. Мынандай сияқты бұл, достар, қараңыздар, мынандай болады. Неге ұқсады, достар? Достар, мына күлкілеген. Барынша ұқсатып жатырмын, иә, достар, иә. Кішкене енді қатты сынамаңыздар, бірақ. Осылай шығып жатыр. Менің ойымша, күшті болып отыр. Күшті болып келе жатыр. Так, қазір көреміз енді. Мінекей, мына жерде бірдеңелер бар екен, мынандай ше, достар. Еще суретке қарап тұрсам, мынандай жерде бар екен. Пузырькилері бар екен бетінде. Осындай бір нәрселер бар екен, достар. Енді ұқсатуға тырысамыз, әрине. Қазір мына жерде бір кішкентай нәрсе бар екен, мына жерде дәу екен. Енді тағы бір жер қалып кетті, достар. Қызық жер қалып кетті. Мен оны қалай дәм бермегенмін? Мынандай дәм бермеппін ше. Қандай нәрсесінің бәрін мән бермеппін ше, достар? Болды, иә, кажется. Мына жер сәл бүйтіп, мына жер бүйтіп қою керек екен. Қазір, достар, мына жерінде бір ауызы бар екен. Ауызы ма, немене мынау? Қазір мына істей салсын. Мынандай бар екен. Сосын мынандай жерінде мынандай бір нәрсе бар екен, оны мен Бет жақтарын көрмеппін. Міне. Осындай. Және мынандай бір нәрсе тұр деп тұр. Мына жерінде бір бұның да түрі бар сияқты, иә. Осындай ма, достар? Енді қараңыздар, мінекей, бітті. Мына персонаждың суреті бітті. Қандай суретке ұқсайды, өздеріңіз айтыңыздар. Енді кішкене сәл бір не қылмайды, бірақ дегенмен ұқсастық жасаған болдым, ұқсастырғандай болдым. Достар, көзін ашшы, көзін ашса, басқаша болып қалады ма? Қане, достар. Сосын көресің видео біткен кезде. Достар, қараңыздар, енді Аминаның кезегі келді. Бұнікі де бір ерекше болайын деп тұр. Достар, комментарияға жазыңыздар, иә, пікірлеріңізді. Кім екен бұл, қандай персонаж? Қараңыз, енді ақпен басталып жатыр, көрдіңіздер ма? Ақ түс, ақпен бастап жатырмын, достар. Мен қазір өзім түсіріп жатырмын. Қазір Қасым бетін жуып келейінші деп кетті асығып. Соны қазір Қасым бетін жуып келсін, сосын мені түсіретін болады, өйткені маған ыңғайсыз болады екен. Білмейді. Барынша Қандай? барынша не қылып жатырмын. Көреміз енді қалай шығатынын. Қараңыздар, аппақ болайын деп тұр Амина. Ақ бала. Қазір, мінекей, достар, қараңыздар, беті дайын болды. Қараңыздар, бәрінің әйтеуір осындай бір қызық екен персонаждардың. Өздерің таңдап алған персонаждары ғой, достар. Мен ешқайсысын, если честно, білмеймін қандай персонаждар екенін. Ана. Достар, қараңыздар, мынаның да көзі мынандай екен. Қызық екен көзі. Мәссаған, достар, мынаны қараңыздар, иә, осындай болып жатыр. Достар, жазыңыздар, иә. Білетін шығар. Комментарияға жазыңыздар, кім бұл, білетін шығарсыздар сіздер. Қараңыздар, достар, әдемі болайын деп тұр. Әдемі сурет болайын деп тұр ғой. Мына бір, о, рахаттанып бояп жатырмын, а? Күшті бояп жатыр беттеріне. Достар, не істеп жатырмын мен? Былай екен почему то бұл жерде ше, мынандай екен. Бір қызық екен аның суреті ше. Неге ұқсап келатыр, достар? Әрқандай несін жазыңыздар, иә, нұсқасын жазыңыздар. Кім кімге ұқсатқанын, кімге ұқсатып жатқандарыңызды жазыңыздар. Қай кейіпкерге ұқсайтынын жазыңыздар, иә, достар. Достар, тіркеліңіздер арнамызға, тіркеліп, біздің дамуымызға үлестеріңізді қосыңыздар. Біз сіздердің әрбір комментарияларыңызға, әрбір жазылғандарыңызға қуанатын боламыз. Бізді қуанта жүріңіздер. Енді білмеймін, қалай шығып жатқанын, кішкене ұқсады ма, ұқсаған жоқ па. Мен енді, достар, суретке қарап істеп жатырмын ше, сондықтан сіздер пікірге жазып кетіңіздер, кімнің суреті салынғанын ше. Мінекей, достар, қараңыздар, мен Аминаның, мінекей, салып болдым. Кімге ұқсайды, соны жазып кетіңіздер. Ашшы көзіңді енді. Көрдіңіздер ма, достар? Қараңыздар, міне, әдемі, маған өзіме ұнап тұр. Ендеше, достар, келесі суретті Ахметке салатын боламыз. Достар, қараңыздар, міне, мынау түспен бояп жатырмын, қызыл түспен. Көрдіңіздер ма? Қызыл түспен бояймын, достар. Көрдіңіздер ма, достар? Мінекей, қараңыздар, Ахметті қалай жасадық? Кім деп ойлайсыздар? Қараңыздаршы, достар. Ахмет оны. Барынша салдық енді, ұқсастыруға тырыстық. Міне, Амина, міне, Ахмет. Ендеше, достар, комментарийға жазып кетіңіздер, қандай кейіпкерді салғанымызды, иә, достар, иә. Сіздерге ұнап жатса, комментарий жазыңыздар және Лайк. тіркеліңіздер, лайктарыңызды аямаңыздар. Ендеше, келесі видеоға кездескенше сау болыңыздар.